Ассалаумағалейкум. Бүгін 28 тамыз, күн сәрсенбі, Шымкент қаласы мал базарынан осы түсірілімде сиыр, бұқа бағаларымен танысасыздар. Арнама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, видео ұнаса, лайк басып, өз ойларыңызды комментарийде жаза кетіңіздер. Ал ендеше бастайық бүгінгі түсірілімді. Ассалаумағалейкум. Мынау өгізше сатылады, 7 айлық, сүттенбейді, үйде жем жеп тұрған өгізше. Алам десеңіздер, хабарласыңыздар. Үйде тұр, 48 қиылыс, Шұбар суда. Дені сау өгізше. 265-тен? 66-дан не? 66. Әрқайсысы. Қаншадан болды дейді? 266. 1,5 жасадылар ма? Ошо, 266. 266 дейді. Таза. 80 bin. 340 болды осы сатылған. Бұқа. 340 деді ғой. Қанша қалдыңыздар бұзау сиыр? 290 мың алып. 290-ға? Бірінші тума ма? Бірінші тума мынау. Бұзауы еркек екен мынау. 290-ға сатып алған. Мал алғанға болған жоқ. Нан 200-ге, нан 90-ға бағалады. Жақсы. Қарақұм деген ауылға кетті. Лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар. Қарақұм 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 ауылына кетті ма? Жүзім жейді, құдай қаласа, бұл сиыр. Жүзім? Жүзім совхозы ба? Қаяқ, Сарыағаш жақ па? Жоқ, мынау. Төрткүл ғой, Төрткүл, Ордабасы ауылы. А. Жақсы, берекесін берсін. 290. 340. 340-қа сатып алыпты. Бұзау сиыр дос. Қанша болды мынау? 40. 40-қа сатылыпты. Еркек бұзау екен. Жетім қалған ғой деймін, а? Бойы өспей қалған. Көке, сатып тұрсыз ба? Бұл қанша деп жатсыз бұны? 130 деп тұр екен, ұрғаш бұзау. 130 деп тұр. Қаншадан болды бұзаулар? 110-нан ба? Әрқайсысы? 117. Мынау 117 болды, анау 110 ба? 110, 117-тен кетті ғой. Еркек бұзаулар. Жақсы, берекесін берсін. Қанша болды? 300 болды ма осы? 300 болды дейді досым. Мынау қанша болды? 55, 255. 255 болды. Бірдей ғой мынау екеуі. Ана разница. Сәл мықтылау екен мынау, бірақ, сәл. Сәл еті бар екен. Бірақ бойлары бірдей екен бірақ. Ha, YouTube қой ғой. Иә. Бүгіні бұда. Ya bunlar kaç git bilmediniz mi? Bun sarı bulun. Сиыр қанша болды, сиыр? YouTube қой, иә. Сиыр қанша болды, сиыр? Сатылды. 300 болды ма? Ана ал кеткен сиыр сенікі ма? Иә, иә. Ол қанша болды? 290. 290, а бағана кеткен 290, мынау 300 болды дейді. Не, бұл асау ма не бұл? Білмеймін. Аяқтарын солап қойыпты. 310 болды ма осы? Буаз емес пе екен? 310 дейді, семіз екен да. Сатылған бағасы. 100 қанша дедіңіз? 170-ге сатып алған. 1 жасар ғой мынау. Ұрғаш. Бұны қанша дедіңіз? 130 ба? 130-ға сатып алыпты. Бұл да ұрғаш. Ақбастан екен, ақбас. Екеуі де. 137 болыпты. 122 ма? 122 болды дейді, ұрғаш. Баламды түсірші. Ha? Баламды түсіріңізші. Қайдар, қанша қалдың айтсаң? Қанша болды? 122. 122 ал. Жақсы, берекесін берсін. Қанша болды сиырлар? 470 па? Бұзау сиыр 470 болыпты. Жақсы, берекесін берсін. Коля, ассалаумағалейкум. Көке қанша болды? 295 болыпты. Бағасы, сатылған бағасы. 280? 280 болды дейді. Қанша болды деді? 280 болды дейді. Обзор, обзор. 350-ге сатып алыпты. Бірінші тума ма? Бірінші тума. Бірінші тума екен. Желіндер жақсы екен, желіндер. Таза сиыр екен, әдемі. Қанша болды бұзаулар? 145-тен ба? 145-тен әрқайсысы. 145-тен 290. Мына 330-ға сатып алыпты. Ана 450-ге сатып алдым дейді арғысын. Бағасы ма? Бұқа қанша болды? 270 па? 270 болды мына бұқа. Шаруа бұқа ғой мынау. Алдыңғы базарларға қарағанда бүгін малдар көп сатылып жатыр. Алымсақтар көп. 320 ма? 320-ға сатып алыпты осы сиырды, бұзау сиыр. Видеоны қолдап лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Көп адамның көруіне өз үлестеріңізді қосасыздар. Қанша болды бұзау сиыр? 500. 500-ге сатылыпты осы сиыр. Бұзау сиыр, бұзау. Бұзау мынау. Жоғары жақта болады. Қанша болды? Көке қанша болды? 400 ба? 400 болды дейді. 400 деді ғой. Бүгін базарда сауда жақсы болып жатыр. Алымсақ көп. Сатылып жатқандар. Сатылды ма? Қанша болды? 123 болды дос. Ұрғаш. Мынау да сатылған. Енді келіп жатсыздар ма? 135-тен сатып алыпты. Екі бас. Оларды ма? 115-тен сатып алыпсыз. 115-тен сатып алыпты. Әрқайсысын 115-тен. Мына адам бойымен шамалай бересіздер былай. Төрт бас алыпты да. Ана екі ақ бастан, мынадан екеу. Оннан ба? Семіз екен, 310-нан деп тұр. Неше ай байладыңыз бұларды? Байлаған жоқпын. Байлаған жоқсыз ба? Жайылып жүрген ба? Семізді? Қысыр ма? Айта алмайсыз ба? Жайылып жүрген дейді, айта алмаймын дейді. Семіз екен былайша. Мынау арықтау енді. Мыналар бір тумаған сиырлар әлі. Ана бір туған ба? Мына тумаған екен. Жақсы, берекесін берсін. Отырым, базар. 200-ден ба? Мынау да сол ма? Сүті бар сиыр ғой, 230. Мынау 230. Бұзау бар ма? Бұзау жоқ. Мынау сүті бар екен бірақ. 230. Не шетінеп кетті міне алды. Сатып Сатып жібердіңіз ба? Мынау 200. 200-ден. Қысыр ма? Таудан түскен ғой. Жайылып жүргендер, білмейсіз, ә? Мына 200 да бірақ негізі. 230, а, 230. Бұзауын сатып жіберіпті бұны. Уағалейкум. Ютубқа, тиктокқа ғой, иә. Көріп тұрасың ба? Иә. Жақсы көке, берекесін берсін. Сауда болып отыр ма? Осыған қанша болды осыған? 210-ға бермейді. Осыны 210-ға берген жоқсыз. Мынау болды ма? Бұны 175-ке бердім. Бұны 175-ке берген жоқсыз. Көке қанша деп жатсыз? 180 lira var. 180-нен деп тұрсыз ба? 180-нен деп тұр. Әдемі әдемі таналар. Қаншадан? 180. 180-нен екен бұл да. Бір жасар, ә? Бір жасар. Бір жасар. 180 деп сауда болды ма? Сауда 140-қа бермеді. 140 болды сауда, ә? Берген жоқсыңдар. Мына бала бермеді. Түсіріп қойыңыз. Сататын осы ғой. Иә, осы. Қаншаға бересің? А? Бұлар қанша? Айтса, осынша деп айтсай. Ұялып қалды ғой. 230-дан алдым ба? Осылар 230-дан сатып алдым. Бүгін қанша деп жатсыз? Бұған 300 деп тұрсыз ба? Обзорға сұрап жатырмын да. 300 деп тұр бұқаны. Аласыз ба? Екіге толды ма? Екі. Тол? Бір жасар ма? Түлеп жатыр екен, ә? Сауда қаншаға болды жаңа? Жаңа қаншаға бер деп жүр, жаңа бір көп кетті ғой. 250-ге бермей жатса. 250-ге бермей тұр. Бүгін неше ай тұр бұл жемде? 2 ай. 3 ай тұрды ма? 3 ай жемде тұрған екен. 250 деп тұр. Саудасы бар. Обзорға түсіріп жатырмын ғой. 250 деп. Көке, сауда болды ма, көке? Иә, болды. Қанша берген жоқсың? 230-ға беремін. 230-ға бермей тұрсың ба? Жем жеген ба? Иә, бір ай жеген. Бір ай ма? Бір ай жем жеген екен. Түсесің ба? А? Жоқ, қара қарала деп жатыр да енді жағын. Қысыр ма, көке? Қысыр ма? Қысыр екен. Қанша деп жатсың бұзау сиыр? 380 деп тұр, саудасы бар. Бұзау қолдан қашырылған ба? Әулиекөл ме, не? Обзорға түсіріп жатырмын ғой. Номер айтып кетесіздер ма? Білмеймін, айтасың ба, айт. 805 211 25 42. Бұзау нешіншісі екен? Екінші бұзау. Екінші бұзау, сүтін білесің ба қанша барын? 6-7 литр сүті бар. Күнде ма? 6-7 литр сүті бар екен. Болды, әдемі. Газелді бүйтіп басып қойдым. Төрт ақ сиыр, бес ақ сиыр. Екі та сиыр. Болды, әдемі болды. 350 деп тұрсыз ба? 350 деп тұрмын, кемі бар dedi. Неші туған? Бірінші тума. Бірінші тума. Бірінші тума екен. Көке, сүт қанша? Брат, сүт қанша беріп жатыр? Сүт қанша беріп жатыр? 4-5 литр сүті бар. Күніне, күніне, Таза мал. күніне 4-5 литр ма? Ә, болды. Жазып қой, мен тіркеген ғой, тағы бар, бір екі үйде, үйде бар. Номер айтасыз ба? Ау, Номер айтып кетесіз ба? иә, айтам. Айта беріңіз. 8 700 278 23 11. Тағы бар ма сатылатын үйде? Тағы осы үйден бар деп жатсыз ба? Болды. 680 мың деп тұр бұқан. Неше жасар? 3 жасар. Сенің братиктерің ойнап. Семіз екен. Дәу. 520 болды осы. 520 болды ма? Неше жасар? Дәу екен былай сүйегі ірі. 520 болды дейді. 520 деді ғой. 150? 120-дан деп тұр.